Өткен сенбі күні ақтөбеліктер халықаралық отбасы күнін атап өтті. Ынтымақ пен бірлік мерекесінде бірнеше жас отбасы көшет отырғызу акциясына қатысты. Игіске облыстық жастар саясаты мәселелері басқармасы мен жастар ресурстық орталығының өкілдері бастамашы болды. Тәуелсіздіктің 30 жылдығы аясында 30 жас отбасы анаға тағзым ғимарат алаңын жасыл желекке айналдырды. Әке ана бала алдағы уақытта ағашты жайқалтып өсу үшін үлкен үлес қосамыз десті. Жалғасын тапса деген ниеттері бар. Отбасылар аман болсын, еліміз тыныш болсын. Бүгінгі мына отбасы мерекесінде ұйымдастырып отқан игі істер, бастамалар көп бола берсін. Әрдайым осындай жақсы жұмыстар атқарылып, қаланы көркейтуге үлкен үлестер қоса берейік. Бүгінгі мына мерекеде бір демалысымызды қиып, отбасымыздың атынан тал отырғызуға келіп отырық. Яғни бір тал бізден семьямыздан өсіп көркейсін, ол да бір Ақтөбенің көркеюіне қандай да бір кішкентай болса да үлесімізді қосайық деп шештік.